Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номері 6-шы сабағымызды бастаймыз. Көптамбалы сандармен арифметикалық амалдарды орындау. Көптамбалы сандарды калькулятордың көмегімен қосуды және азайтуды үйренесің. Бірінші есеп. Есептеудің қалай орындалатынын түсіндір. 14 мың азайтылған 14 мың 0-ге тең болады. 92 мыңнан 8 мыңды азайтқанда 84 мың шығады. 253 мың 457 азайтылған 400, азайтылған 50, азайтылған 7. 253 мың шығады. 405 мың қосылған 80 мың қосылған 700, ол бізде 485 мың 700 болады. 789 мың азайтылған 80 мың азайтылған 9 мың, ол бізде 700 мың шығады. 100 мыңға 20 мыңды қосамыз, оған 800-ді қосамыз, оған 30-ды қосамыз, ол бізде 120 мың 830 шығады. 48 мың қосылған 5 мың, ол бізде 53 мың болады. 79 мың қосылған 6 мың 85 мың шығады. 34 мың қосылған 9 мың 43 мың шығады. 12 мың қосылған 8 мың 20 мың болады. 53 мың азайтылған 5 мың 48 мың болады. 31 мың азайтылған 7 мың 24 мың шығады. Есіне сақта, нөлдермен аяқталатын көптамбалы сандарды ауызша қосу және азайту үшін алдымен оларды кластарға бөліп ал. Үлкен сандармен орындалатын есептеулерді калькулятормен есептеген ыңғайлы. Бұл құрылғыларды қайдан көрдің? Екінші есеп. Есептеудің қалай орындалатынын түсіндір. Тексер. 76100 азайтылған 400. 0-ден 0 азайтқанда 0 шығады. 0-ден 0 алғанда 0 шығады. 1-ден 4 азайтылмаймыз. Одан кейін 6 мыңдықтан көмек сұраймыз. Ол бізге 1 мыңдықты көмек береді. 1 мыңдық 10 жүздікке дейін. 10-ға 1 қосқанда 11, 11-ден 4 алғанда 7 шығады. Енді мына жерде 5 қалып тұр. 7-ні жазып қоямыз. 75700 болады. Енді тексереміз. 75700-ге 400-ді қосамыз. 0-ге 0 қосқанда 0, 0-ге 0 қосқанда 0, 7-ге 4 қосқанда 11, 1-ні жазамыз 1 ойда, 1-ге 5 қосқанда 6 және 7-ні жазып қоямыз, 76100 болады. 29 мың қосылған 40 мың, 0-ге 0 қосқанда 0, 0-ге 0 қосқанда 0, 0-ге 0 қосқанда 0, 9-ға 0 қосқанда 9, 2-ге 4 қосқанда 6 шығады, жауап 69 мың. 69 мың 40 мыңын азайтамыз, 0-ге 0 қосқанда 0 шығады, 0-ге 0 қосқанда 0 болады, 0-ге 0 қосқанда 0 шығады, 9-ға 0 қосқанда 9 шығады, 6-ға 4 қосқанда 2 болады, 29 мың болады. 60700 азайтылған 900. 0-ден 0 азайтқанда 0 шығады. 0-ден 0 алғанда 0 шығады. 7-ден 9 азайтылмаймыз. 6 10 мыңдықтан көмек сұраймыз. Ол бізге 1 10 мыңдықты көмек береді. Ол бізде 9 мыңдыққа 10 жүздікке дейін. 10-ға 7 қосқанда 17. 17-ден 9 алғанда 8 шығады. 9 жазып қоямыз, 5 жазып қоямыз. Жауабы 59800. 59800-ге 900-ді қосамыз. 0-ден 0 қосқанда 0, 0-ден 0 қосқанда 0, 8-ге 9 қосқанда 17, 7-сін жазамыз 1 ойда, 1-ге 9 қосқанда 10, 0-ден жазамыз 1 ойда, 1-ге 5 қосқанда 6, жауабы 60700. 76 мың азайтылған 29 мың. 0-ден 0 алғанда 0 шығады, 0-ден 0 алғанда 0 болады, 0-ден 0 алғанда 0 шығады, 6-тан 9 азайтылмаймыз, 7 10 мыңдықтан көмек сұраймыз, ол бізге 1 10 мыңдықты көмек береді, 1 10 мыңдық 10 мыңдыққа дейін. 10-ға 6 қосқанда 16, 16-тан 9 алғанда 7 шығады. 6-тан 2 алғанда 4 болады, жауабы 47 мың. 47 мыңға 29 мыңды қосамыз. 0-ге 0 қосқанда 0, 0-ге 0 қосқанда 0, 0-ге 0 қосқанда 0, 7-ге 9 қосқанда 16, 6-сын жазамыз 1 ойда, 1-ге 4 қосқанда 5, 5-ге 2 қосқанда 7, 76 мың шығады. 71 мың 400 азайтылған 500. 0-ден 0 алғанда 0 шығады, 0-ден 0 алғанда 0, 4-ден 5 азайтылмаймыз, 1 мыңдықтан көмек сұраймыз, ол бізге 1 мыңдықты көмек береді, 1 мыңдық 10, 10 жүздікке дейін. 10-ға 4 қосқанда 14, 14-ден 5 алғанда 9 шығады. 0 жазып қоямыз, 7 жазып қоямыз, 70900. 70900-ге 500-ді қосамыз, 0-ге 0 қосқанда 0, 0-ге 0 қосқанда 0, 9-ға 5 қосқанда 14, 4-ні жазамыз 1 ойда, 1 жазып қоямыз, 7-ні жазып қоямыз, жауабы 71400. 39700 қосылған 400. 0-ге 0 қосқанда 0 шығады, 0-ге 0 қосқанда 0, 7-ге 4 қосқанда 11, 1-ні жазамыз 1 ойда, 1-ге 9 қосқанда 10, 0-ні жазамыз 1 ойда, 1-ге 3 қосқанда 4, 40100 болады. 40100 азайтылған 400. 0-ден 0 алғанда 0 шығады, 0-ден 0 алғанда 0, 1-ден 4 азайтылмаймыз, 4 10 мыңдықтан көмек сұраймыз, ол бізге 1 10 мыңдықты көмек береді, ол бізде 9 мыңдыққа 10 жүздікке дейін. 10-ға 1 қосқанда 11, 11-ден 4 алғанда 7 шығады. 9 жазып қоямыз, 3 жазып қоямыз, жауабы 39700. Келесі, үшінші есеп, тапсырманы орында. Ғалымдар бірнеше жыл бұрын Қазақстан халқының 15 жастан асқан тұрғындарының компьютерді меңгеру деңгейін анықтады. Сол уақытта барлығы қанша адам мәтін редакциялауды электрондық пошта қолдануды меңгерген есепте. Кеселден тағы қандай ақпарат алуына болады? Қараңыздар, мысалы біздер 4 миллион 26.991-ге 2 миллион 493.120-ні қоссамыз, яғни біздер редакциялаудың қанша адам екенін және пошта мен интернетте
жұмыс істейтін адамдарды табуымыз керек. Соларды қосқан кезде 1-ге 2 қосқанда 3 болады, 9-ға 2 қосқанда 11, 1-ні жазамыз 1 ойда, 1-ге 9 қосқанда 10, 10-ға 1 қосқанда 11, 1-ні жазамыз 1 ойда, 1-ге 6 қосқанда 7, 7-ге 3 қосқанда 10, 1-ні жазамыз 1 ойда, 1-ге 2 қосқанда 3, 3-ге 9 қосқанда 12, 2-ні жазамыз 1 ойда, 1-ге 1 қосқанда 2, 2-ге 4 қосқанда 6, 4-ге 2 қосқанда 6. 6.620.113 шығады. Сол уақытта барлығы 6.620.113 адам мәтін редакциялауды, электрондық пошта қолдануды меңгерген. Төртінші есеп. Есептеудің тиімді тәсілін түсіндір. Есепте, қараңыздар, 567 мыңнан 999 айтамыз, ол бізде 566 мың 1 шығады. Немесе 567 мыңнан мыңды азайтамыз, оған 1-ді қосамыз, ол бізде ол да 566 мың 1 шығады. 765 мыңнан 1999 айтамыз, ол бізде 763 мың 1 шығады. Немесе 165 мыңнан 2 мыңды азайтып, оған 1-ді қосамыз, ол бізде 763 мың 1 шығады. 467 мың азайтылған 60999, ол бізде 406 мың 1 шығады. Немесе 467 мыңнан 61 мыңды азайтамыз, оған 1-ді қосамыз, сонда 406 мың 1 шығады. 5-ші есеп, есепте досыны тексеруге бер. Қосуды қалай тексеруге болады? Азайтуды қалай тексеруге болады? 286 мыңнан 80 мыңды азайтамыз, одан кейін 6 мыңды азайтамыз, ол бізде 200 мың шығады. 905 мыңға 70 мыңды қосамыз, оған 700 қосамыз. 975 мың 700 болады. 100 мыңға 70 мыңды қосамыз, оған 200 қосамыз, оған 40 қосамыз. 170 мың 240 шығады. 92 миллионға 80 мыңды қосамыз, 92 миллион 80 мың шығады. Одан кейін 82 миллионнан 60 миллион азайтамыз, 22 миллион шығады. 56 миллионнан 9 миллион азайтқанда 47 миллион шығады. 6-шы есеп. Нұрсұлтан және Алматы қалаларында әр 10 жыл сайын халық саны қаншалықты өскенін калькулятордың көмегімен есепте. Өзің тұратын жердегі немесе жақын орналасқан қаладағы халық санын анықта. Нұрсұлтан, ол жерде бізде қараңыздар, 613.006-дан 328.340 дейміз, яғни қаншаға өскенін анықтау үшін. Сонда 284.665-ке өскен екен. Енді 1.078.384-тен 613.006 дейміз. Ол бізде 465.378 шығады. Және соңғы 10 жылда 465.378 адамға артқан екен. Кейс Алматы қаласын қарайық. Біздер мына 1909 жылы мен 2009 жылы салыстыруымыз керек. Сонда азайтқан кезде бізде 235.011 шығып тұр, яғни 235.011 адамға артқан екен. Келесі 2019 мен 2009 жылы салыстырамыз. 1.804.656-дан 1.365.638 азайтамыз. Ол бізде 489.024 шығады. Яғни соңғы 10 жылда 489.024 адамға артқан екен. Орал қаласының тұрғындарының саны 236.082 адам. Яғни мысалы, өзіңіздің тұратын жердегі, өзіңіздің тұратын қаланың қанша адам бар екен, осылай жазып қоямыз. 7 есеп. 8 таңбалы санын жаз. Қандай цифрлар қолданын? Ол цифрлардан ең үлкен және ең кіші 8 таңбалы сандар құрастыр. Мысалы, 8 цифр жазайық. Неке 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Онда бізде қандай сан шығады? 93.718.567. 8 таңбалы санын жазғанда 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 цифрларын қолдандым. Немесе, біз одан деген 52 сан құрастыратын болсақ, ол бізде 98.165.400 цифр болады. Ал егер ең кіші сан құрастыратын болсақ, ол бізде 13.456.789 шығады. 8-ші есеп. Әріптермен қандай цифрлардың белгіленгенін анықта. Мысалы қараңыздар, Г әрпі берілген, және оларды қосқан кезде Г әрпі шығып тұр, ол бізде 0-ге 0 қосқанда 0 шығады. Келесі В-ға В қосқанда В шығады деді. Мысалы 1 қосу 1, ол бізде 2 кеткен. Енді мына Б-ның орнына 2-ні қойып қоятын болсақ, 2-ге 2 қосқанда 4 болады. Д әрпі ол бізде 4 кеткен екен. Келесі А дейді. A әрпіне A әрпі болсаң дейді, бізде деген VG шығып тұр, яғни V деген ол бізде 1, ал G деген ол бізде 0. Сонда 5-ке 5 қосқанда 10, 5210-ға 5210-ды қосқанда 10420 шығып тұр. 9-шы есеп. Қандай есептеулерді ауызша, қандай есептеулерді жазбаша орындауға болатынын анықта. Өрнектердің мәнін тап, калькулятордың көмегімен есептеуді тексер. Мысалы, 702.565-тен 702.000-ді азайтқанда ол бізде 565 болады. 565-ті 5-ке бөлеміз 113 болады. 113-ті 3-ке бөлгенде 339 шығады. Келесі, 135.496-тан 135.000-ді азайтамыз. Ол бізде 496 болады. Оны 8-ге бөлген кезде 62 шығады. 62-ні 4-ке көбейткенде 248 болады.
962'den 60 мыңды азайтамыз, ол бізде 9502 болады. Одан кейін 0-ді 251-ге көбейтеміз, 0 шығады. 0-ді 2-ге көбейтеміз, 0 шығады. 9502-ден 0 жазғанда 9502 шығады екен. Келесі 235 мыңға 145 қосамыз, 235 мен 145 шығады. 30 мыңға 5 мыңды қосқанда 35 мың шығады. Оны 0-ге көбейткенде 0 шығады. Азайтамыз. 235 мен 145-ті 0-ге жазғанда 235 мен 145 шығады. Осымен құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.